Бұдан соң Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму вице-министрі Тобыл қаласына барды. Тұрғындармен кездесті. Данияр Қадыров қатысушылардың түрлі сұрақтарына жауап беріп, өзекті тақырыптарды талқылады. Өзінің жұмыс сапарын есептік кездесу емес, бұл халықпен кері байланыс деп атап өтті. Вице-министрден өнір тұрғындарымен кездесуі бұл жолы Тобыл қаласында жалғасты. Данияр Қадыров ведомство қызметінің негізгі бағыттары жайында сөз қозғап, қабылданып жатқан жаңа заңдардың мәнін түсіндірді. Олардың арасында масс-медиа, онлайн-петиция заң жобалары бар. Сонымен қатар жастар саясатына енгізілген 10 өзгерістер туралы да айтты. Мәселен, биыл жастар санатына кіретін азаматтардың шекті жасы ұлғайған болатын. Биыл мемлекеттік жастар саясаты туралы заңға оң өзгерістердің енгізілді. Енді 35 жасқа дейінгі азаматтар ресми түрде жастар санатына кіреді. Осылайша олар жастар практикасы, дипломмен ауылға сыңды мемлекеттік бағдарламалар арқылы жұмысқа орналасу құқығына ие болды. Бүгінгі күні НИТ санатына кіретін жастар бар. Халықаралық ұйымдармен бірлесе отырып, олар үшін даму индексін әзірлеп жатырмыз. Сонымен қатар вице-министр Тобыл жұртшылығына министрліктің этнос аралық келісім және дін саласында атқарып жатқан жұмыстары туралы қосымша ақпарат берді. Бұдан бөлек елімізде волонтерлық қозғалысты дамып келе жатқандығы туралы тілге тиек ете кетті. Қазір волонтерлық қозғалыс қарқынды. Былтыр форум өткізіп едік, ал биыл ол халықаралық деңгейде ұйымдастырылды. 350 елден бас қосқан волонтерлер тәжірибе алмасуға мүмкіндік алды. Олардан біз де керек тәжірибені ала алдық. Кездесу барысында қоғамдық даму, отбасы саясаты, этнос аралық қатынастарды дамыту, идеологияға қатысты мәселелер көтерілді. Ал журналистердің қоғамдағы рөлі мен ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету негізгі сауалға айналды. Данияр Қадыров бұл ретте масс-медиа туралы заңның маңызын айта өтті. Ақпараттық қоғамда өмір сүріп отырмыз. Ақпараттық қоғам. Ақпараттық қауіпсіздігіміз мемлекетімізде бір. Жиын барысында қоғамдық кеңестерге қолдау көрсету мәселесі де талқыланды. Алдағы уақытта бұл сауал назарға алынатын болады. Халықпен кері байланыс орнату қашанда маңызды. Бұл кездесулер есеп беру үшін ұйымдастырылған жоқ. Негізгі мақсат өзекті сауалдарды азаматтармен бірге талқылап шешімін таба білу, дейді Данияр Қадыров. Жанар Ержанова, Олжас Есенжігітов, қостанай телеарнасы.